Шекесі, достар, мынандай техника бар: шекесі өмір бақи тырысып жүретін, екі иығына 5 паттан ауыр жүк ілініп тұрған сияқты состояние, ұйқысы келе беретін, жата бергісі келетін, ренжи беретін, ақылай беретін, үхлей беретіндер болса, онда ше, осындай жай магазиннен тұз сатып аласыздар. Бір пачканың жарты пачкасын ваннаға сеуіп, бір 5-10 минут жатып, үстілеріңіздегі ауырлықтан арылуларыңызға болады. Ол жұмысы жүрмей жатқан, саудасы жүрмей жатқан, клиенттері келмей жатқан кісілер, мысалға, қатты күйзелісте жүрген адамдарға күшті көмектеседі. Жан жағына жыны кеп, уын шашып жүрген адамдарға күшті көмектеседі. Кәдімгідей сіздердің энергетикаларыңыз тазаланады. Достар, өте мықты техника. Бұны көптеген біздің байлар қолданатын техника негізінде. Банкте кредит жабу техникасы. Қараңыздар, Каспи Голд кредит, иә, Каспи Банк кредит дейсіз. Мысалы, 1 миллион теңге төленді, рахмет. Артына осындай форт сызасыздар, форт сызасыздар осылай: бір, екі, үш. Мына жерде наоборот жазылып тұр даже. Қазір басқасын көрсетейін. Мынаның бәрі төленіп кеткен кредиттер, давно қойып қойғанмын ғой. Фридом Финанс, 600 000 теңге төленді, рахмет дейді. Міне, осындай қылдырып форт жазасыздар: бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Просто осылай клетканың ішіне тоғыз сан жазып шығасыз, болды. И аласыз да, банканың ішіне саласыз, любой банка, любой размердегі, жауып қоясыз. Все, банкте кредит жабылды деген техника. Бұл безотказно жұмыс жасайды, жасап көріңіздер. Банканы ешкім көрмейтін жерге тығып қойыңыз.